Жеңілдетілген пайызды автонесие бойынша 34 қазақстандық көлік алды. Ал 5 мыңға жуық клиенттің өтініші мақұлданып, оған 35 миллиардтан астам қаражат жұмсалған. Бұл туралы өнеркәсіпті дамыту қорының мамандары мәлімдеді. Бағдарламаның негізгі операторы қазір автонесие алу шарттарын жеңілдеткен. Бұған дейін кезекке көліктің ВИН-коды арқылы тіркеу талабы алынып тасталды. Қазір автосалондарда ұзын сонар кезек жоқ. Несиелендірудің бірінші кезеңінде 4% жеңілдікпен 10 мыңдай азамат көлік алады. Ал келесі кезең несиеге автокөлік алған дардан төлем түсе бастағанда қайта жалғасады. Қаржыландырудың револьверлік жүйесіне 100 миллиард теңге қаралған. Авто көліктерді шығарушылармен келіссөздердің нәтижесінде бұл ВИН-код көтерілмейтін болды. Осы нәтижесінде несие неғұрлым қолжетімді болады халыққа. Төлем құжатын алады, несиесін барып жасақтай береді, артынан машина автокөлікке келген кезде оны да ала береді.